Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та обойды өзгерту үшін үш нүктеге басамыз, настройки дегенге кіреміз. Чаты дегенге кіреміз, обой деген бар. Бұл жерде обой пайдаланбауға болады. Галерея өз суреттеріңіз болса, суреттеріңіз пайдалануға болады. Сплошной цветтің WhatsApp-ның өзінің суреттері. Библиотека дегеннің ішінде, мен не бар екен білмеймін, как көрем, стандартның өзінікі. Библиотеканың ішінде мен қазір ғана бастым, себебі библиотеканың бірінші рет көріп тұрмын. Иә, бұл WhatsApp-ның өзінің суреттері маған осы ұнап тұр, керемет, иә. Установить деймін. Көреміз. Артқа басамыз. Міне, осылай арты әдемі шығып тұр, машаллах. Кәдімгі ұнап тұр өзіне осы. Так, қайтып настройкаға кіреміз, чатыға кіреміз, обой дегенге кіреміз. Сплошной цветтің өзінің, мен осыны таңдап жүрдім көбісіне, бірақ маған сонда да библиотека ұнады. Күшті-күшті кереметтер бар. Осында керемет. Айтпақша, қарауға болады библиотекада, сіз мысалы, мынандай болып тұрады. Көрдіңіздер ме? Міне. Мысалы, бірден собеседник кіремеу көт мені. Немесе жанына былай итертеңіз, кете береді, керемете. Установить. Лайкты аямайық, бауырлар. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.